армысыздар қадірменді көрермендер сдк 42 телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар жаңалық тізгіндері ершар жаскеленұлы және нұргүл жанкелді қызым қайырлы кеш алдымен басты тақырыптар оқу орындарындағы жемқорлық фактісі бойынша енді олардың рейтингісі түзелетін болады бүгін орал қаласында жасалған алғашқы ұшақ көкке көтерілді бұл жөнінде толығырақ мен эльмира рахметшова айтып беретін боламын зашаған кентінің әкімі халық алдында есеп берді Алдымен елорда жаңалықтары. Енді еліміздің жоғарғы оқу орындарын жемқорлық рейтингі бойынша анықтау жүзеге аспақ. Білім және ғылым вице-министрі Тахир Балықбаев журналистермен өткен брифингте осылай деп мәлімдеді. Білім министрлігі жоғарғы оқу орындарында орын алған жемқорлық фактісін анықтап зерттеп оның рейтингісін құрамақ. Министрліктің мұндай шешім қабылдауына не түрткі болды? Тілші тарқатады. Қазақстанда жоғарғы оқу орындарының жемқорлығы тек қауесет қана болып қалмайды. Енді оны толық анықтап, нақтылап жариялайтын болады. Ол үшін білім және ғылым министрлігі жемқорлық рейтингісін құруды қолға алмақ. Вице-министр Тахир Балықбаевтың айтуынша, қазірдің өзінде Жас Отан жастар қанатында жемқорлықты болдырмау үшін жоспарлы жұмыс жүргізіліп жатыр. Арнайы үйлестіру кеңесі де құрылған. Дегенмен бұл білім беру ордаларындағы жемқорлыққа балта шабу үшін аздық етіп отырған сияқты. Есть еще одна инициатива наших коллег, как раз же Сатан в первую очередь. Қазір біз мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігімен бірлесе, орта, техникалық және жоғары білімде жемқорлыққа қарсы тәлім беруді бөлек пәндерге енгізу үшін жұмыс тобын құрдық. Қазақстандық университеттерде 12 000 теңгеге студент бір пәннің сынағын тапсырып шығатын көрінеді. Ал толық сессиясын жабуға шамамен 29 000 теңгені студент оқытушыға беріп, мәселесін шешеді. Бір пәннің құны 5 000 теңге. Кейбір оқу орындарда ең арзаны 2-3 000 теңгеден басталатын көрінеді. Ал дипломдық жұмысы 60 000-ның маңайында. Міне, қазақстандық жоғарғы оқу орындарының білім беру сапасының көрінісі осындай. Как вы знаете, очень много вопросов по... Өздеріңіз білесіздер, мәселе тек сессия кезінде пәндерге қатысты емес. Диплом жұмысы шамамен 60 000 теңге. Ең арзан деген диплом жұмысын 30 000 теңгеге сатып алуға болады. Сондай-ақ білім министрлігінің хабарлауынша 12 жылдық білім беру жүйесі кейінге шегерілді. Бүгін білім министрлігі үкіметке осындай ұсыныс жасапты. Министрлік бүгінгі экономикалық ахуалды назарға ала отырып, 12 жылдық білім беру жүйесіне экспериментті тоқтатып, белгісіз уақытқа шегерді. Осылайша қазақстандық оқушылар 11 жыл оқып, мектепке 6-7 жастан бара беретін болады. Әсел Мәбілдинова, Бауыржан Шайхмет, Ғанизат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Қазақстанда 702 ғаламтор ресурсының жұмысы заңсыз деп танылды. Бұл жайында бүгін Астанада өткен алқа мәжілісінде бас прокурор Асхат Даулыбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, діни экстремизм мен терроризмге қарсы күрес жұмысы қарқынды жүргізілуде. Елбасы мен лаңкестікке қарсы күресті күшейту заңына қол қойылды. Осы заң аясында 100 000 ғаламтор ресурстары тексеруден өтті. Бұл орайда сарапшылар шаш алса десе бас алмай, сайттардың жұмысының әбден тексеріп, оның теріс пиғылдағы іс-әрекеті дәлелденген жағдайда ғана жабу керек деген ойларын айтады. Прокуратура діни экстремизм мен терроризммен күрес барысында күмән тудырған сайттардың жұмысын тоқтатуды күшейтпек. По заявлениям прокуроров и уполномоченных органов, соттар мен 702 ғаламтор ресурстарының жұмысы заңсыз деп танылды. 198 материал экстремистік тұрғыдағы деп танылып отыр. Бұл сайттарды қарауға Қазақстанда тыйым салынған. Өңір жаңалықтарына кезек берсек. Батыс Қазақстан облысы бойынша индустрияландыру картасы шеңберінде халықты 2,1 000 жұмыс орнымен қамтамасыз ету мақсатында жалпы сомасы 303,3 миллиард теңгеге 38 жоба жүзеге асырылмақшы. Бұл туралы бүгін облыстық мәслихаттың кезекті 22-ші сессиясында мәлім болды. Сондай-ақ жиын барысында өлкеміздегі Қазақстан Республикасы 2010-2014 жылдарға арналған үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының орындалу барысы да талқыланған болатын. Толығырақ тілші бейнематериалында. 2014 жылдың қорытындысы бойынша негізгі капиталдағы инвестициялар көлемі 263,9 миллиард теңгені құраған. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 34,1% артып отыр. Ал 2015 жылы тұрғындарды тұрақты жұмыс орнымен қамту мақсатында сомасы 48 миллиард теңгеге 5 жоба іске қосылады деп жоспарлануда. Оның ішінде қуаттылығы тәулігіне 1400 бас ұсақ қарамал етін өндіруге қауқарлы Батыс Маркаламп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де бар. Қазақстан Республикасының үдемелі индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының мақсатты индикаторларының орындалуына тоқтала кетсек, 2015 жылдың жалпы аймақтық өнім 1 триллион 787 миллиард теңгеге жоспарланса, 2008 жылдан 2013 жылға дейін
826 бүтін 15 миллиард тенгеден 1 триллион 734 миллиард тенгеге дейін, яғни 2 есеге өскендігін байқаланады. Өткен жылы бизнестік жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде жеке кәсіпкерлікті қолдау үшін республикалық бюджеттен Батыс Қазақстан облысына 1054,7 миллион теңге бөлінді. Оның ішінде несие бойынша пайыздық мөлшерлемені субсидиялауға 960,1 миллион теңге қарастырылған болатын, ал несиелер бойынша кепілдендіруге 30 миллион теңге жұмылдырылды. Орталық мемлекеттік органдардың тапсырмаларына сәйкес және бағдарламаның іске асыру мониторингі қорытындысы бойынша 4 түзету өткізілді. Бағдарламада жалпы 23 мақсат, 35 нысаналы индикатор, 106 тікелей нәтиже көрсеткіштері қарастырылды. Қазақстан Республикасы президентінің мемлекеттік органдарды бағалайтын жарлығына сәйкес өңірдегі стратегиялық мақсаттар мен міндеттерге қол жеткізу және іске асыру бағыты бойынша жергілікті атқарушы органдары қызметінің тиімділігі облыстың аумағын дамыту бағдарламасы мониторингісінің нәтижелері бойынша бағаланады. Сондай-ақ кезекті 22-ші сессиясы барысында облыстық мәслихаттың 2011-2015 жылдарға арналған Батыс Қазақстан облысы аймақтық даму бағдарламасы туралы шешіміне өзгерістер енгізілді. Және де облыстық мәслихаттың кезекті сессиясының төрағасы тағайындалған болатын. Сайтбасар Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Орал қаласында отандық өндірістен шыққан алғашқы ұшақ әуеге көтерілді. Елімізде баламасы жоқ өнімнің қолданыс аясы кеңдейді аталмыш сала мамандары. Қозғалтқышының қуаттылығы 700 аттың күшіне пара-пар ұшақ 3000 метр биіктікке көтеріліп, сағатына 400-500 шақырымды бағындыра алатын екен. Арнамыздың түсірілім тобы Орал халықаралық әуежайынан ұшқан әуе көлігінің қарым-қабілетін зерделеп қайтты. Ендеше бірге көрелік. Ұшқыштан бөлек үш жолаушыны отыруы қарастырылған ұшақ Батыс Қазақстан облысының машина жасау компаниясында жасалған. Әуе көлігі 1300 шақырымдық биіктікке дейін көтерілуге қауқарлы. Батыс Қазақстан машина жасау компаниясында бұл ұшақ Америка Құрама Штаттарының Ленкайр компаниясының лицензиясымен 20% шетелдік, 40% жергілікті мамандардың қолымен жасалған. Экстремальды әуе көлігі көміртекті аса берік материалдан құрастырылыпты. 2200 келі салмақты көтеріп, сағатына 400-500 шақырымды бағындыра алады. Он получил сертификат летной годности. Экстремальды авиациялық ұшақтың мүмкіндігі өте кең. Қазақстанда алғашқы рет шығарылып отырған бұндай ұшақ жылдамдығы жағынан, қашықтықты қамтуы жағынан барлық талаптарға сай келеді. Оны құрастыру бізге оңайға соқпады. Себебі ұшақ жасау жұмысы өте күрделі екендігі белгілі. Қолданылу аясы кең. Елімізде баламасы жоқ ұшақты әуе такси ретінде пайдалануға болады, дейді сала мамандары. Сынама нәтижесінде толық авиациялық 20-25 сағат, қосымша қормен 4 сағатқа дейін тоқтаусыз ұшалады екен. Первый самолет опытный. Бұл біздің бірінші тәжірибелік ұшағымыз. Болашақта өндірісімізді кеңейтіп, бұдан да мүмкіндігі жоғары әуе көліктерін шығарғымыз келеді. Мен маман ретінде атап өтейін, негізі үлкен кішісіне қарамай барлық ұшақтардың 99,9%-ның қауқарлылығы бірдей болып келеді. Отандық өнімге мемлекет тарапынан қолдау табылса, құрастырушылар оны алғашқыдағыдай 2 жылда емес, бірнеше айда дайындап шығуға болатындығын айтады. Себебі азаматтық авиация саласында тәжірибе жинақталды және бүгінгі үлгіден де жетілдіруге мүмкіндік тумақ. Ұшақтың қозғалтқышының қуаты 700 аттың күшіне пара-пар. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Кеше кешкілік шахарымызға қарасы жасаған кент әкімі кент тұрғындарын өзінің есептік кездесуіне шақырды. Елбасымыздың әр 90 сайын әр деңгейдегі әкімдер атқарған істері жайында тұрғындар алдында есеп берсін деген ескертпесіне сай, енді жергілікті кент әкімдері көпшілік алдында есеп беріп тұрады. Қаламызға қарасты Круглозер кент әкімінің есебінен соң кезек жасаған кентіне келді. Аталған кент атқамінері Құрманғазы Байғажанов кеше кент тұрғындары алдында кезекті есебін берді. Толығырақ тілші материалында.
1972 жылы құрылғаннан бермен қалаға қарайтын құрамының өзінен жазирадан бастап, бүгінде қарштап, дамып келе жатқан мына жақтан Көккем, Кеңдала, Арман, Онэнер мен Сартау, Бортау, Балауса, құс фабрикасы сынды 14 шағын аудан тарайтын шахарымыздағы әрі кенттің бірі Зашаған. Бұрын сол Зашаған биліктегілердің көзіне көп түсе бермейтінде көрінетін қаладағы тасадан. Кейін келе ауылдай аудан қалаға да бейімделе аумағы еңіп, басшылық көбірек көңіл бөліп, біраз жағдайда жасаған. Жағдай дегенде үлкен көлемде балалар ауруханасы мен нөмір 6-шы емхана бар, және біраз көп қабатты баспаналар хам балабақша мен мектеп салды, бірақ бәрі бірден қайдан болсын әрине бірқатар шаруаларды да шектеп қалды. Сондықтан ба, яғни халыққа әлі де көп жағдай керек болғандықтан ба, әйтеуір әкімдермен кездесуге әлеумет те көп деп барды. Барлық шағын аудан тұрғындары электрмен, ауыз су, көгілдір отынмен толықтай қамтылған. Кен бойынша тұрғындармен олардың қосалқы шаруасы туралы мәліметтер есепке алынып, электронды базаға енгізілді. Байғаржанов мырзаның баяндап тұрғаны былтырғы атқарылған істердің бір сыпырасы. Ал көбіне атқарылғаннан гөрі жасалмай қалып қалынған істерді қозғауға құмбыл отыратын болғандықтан жұрт ықыласы әкім жәшігіне келіп түскен өтініштің үстіне бүгінгі кездесуде тұрғындар тарапынан қағаз арқылы таратылған сауалдар сан есе үстемелене түсті де. Бесінші сұрақ. Біз Сартау шағын ауданы тұрғындарының атынан сізден төмендегі мәселені. Нөмір 10-ші. Мектептің қашықтығын ескере отырып, осы Сартау ауданында мектеп салып беруіңізді сұраймыз. Бұл мәселе бізге белгілі. Енді өздеріңізге белгілі, Зашаған елді мекені енді қаланың тақ ортасы болып келеді ғой. Егер 2000 жылдың басында бұл жерде 15 мың халық тұратын болса, қазір 40 мыңнан асып кетті. Халықтың саны көбеюде, бұл әрине бізді қуантады. Соған сәйкес бізде жаңа шағын ауданда тұрғын үйдің барлығы салынып жатыр. Балабақша, мектептер салынуда. Енді мына жаңа айтқан шағын ауданға келетін болсақ, жоспарда бар. Естігендеріңіздей кент тұрғындарын толғандырған мәселелерде сан түрлі. Қала әкімі тұрғындардың көктемде суға қалатынын, халықтың қоғамдық көліктерге сыймай қалатынын, бәрінің де бірте-бірте шешімін табатынын айтып, жұртшылыққа жауап беріп отырғанмен сұраққа сай ұтымды, алғыспен қатар қалған өтініш тілектер микрофоннан айтылды. Арман ықшамаудандарының бірнеше мыңдаған тұрғындары бар. Сол тұрғындарға екі аздық етеді. Оны көбейткенмен іс бітпейді. Біздер жаңағы 5-ші автобусты сұраймыз. Зашаған деген атауды кім Алтай Сейдірұлы мұқият тыңдап алайын адам. Бүгін Жуан деген ақынның 95 жылдығы. Соған орай бүгін мына Зашаған кентінің атын Зашаған деген не? Не Шағаның сыртындағы ауыл деген ат. Ешқандай мән мағына жоқ. Осыған Жуан ауыл деген атақ берсек деп біз қазір ардагерлер болып жаздық Ноғайыпқа анамасия комиссияға. Тұрмалар шіріген тозған. Қазирас жарылған сайын қонақкалдан кісі сұраймыз, олар келістеп береді, ақшамызды алады. Енді соны водоканалдың меншігіне аудару жөнінде мәселе қозғадым мен. Әлбетте, әкім айтқандай қарайған шаруаның бәрі бір ретте шешіле қалмайтыны шындық. Әйткенмен есепте көтерілген көптеген жайттерден кентте қисапсыз жұмыстар жасалып жатқанына куә болып, келешекте бұдан әрмен дамитындығын ұғындық. Жандос Хамза, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Екінші бөлімнен көретіндеріңіз. Қазақстан Республикасы салық туралы кодексіне енгізілген өзгерістер қандай? Медициналық қызметтің сапасы неге сын көтермейді? Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданының мектеп гимназиясында 19 оқушы винегрет салатынан уланып ауруханаға түсті. Асханада берілген тамақынан улануға аспаз бен асхана меңгерушісінен табылған стафилококк таяқшалары себеп болған. Қазіргі кезде төсекке таңылған балалардың 10-ы үйлеріне шығарылыпты. Ал осындай жайтқа жол бергендерді жауапқа тарту үшін әкімшілік және қылмыстық істермен тергеу жүргізіліп жатыр. Қаратөбе ауданында 22 қаңтар күні астан уланған 19 оқушы әлсіздік, құсу, үшіту белгілерімен медициналық көмекке жүгінген. Олардың барлығы мектеп гимназияда білім алып жатырған балалар. Осы оқиғаға байланысты Қаратөбеге жұқпалы аурулар ауруханасы дәрігерлері мен санитар мамандар барып, зерттеу жүргізген болатын. Нәтижесінде улануға не себеп болғаны анықталып отыр. Аспазшыдан шыққан жаңағы стафилококк, екінші жаңағы негізі болған жаңағы бізден алынған аспазшы дайындаған салат деп отырмыз, винегрет. Осы екі фактор осы ауруға себепші болуы мүмкін деп біздер сол қысқаша қазіргі сізге айтып отырғанымыз болжамды айтып отырмыз сіздерге. Жалпы бұл жұмыс
Күні бүгіні Қаратөбе ауылында барлық біздің мамандар осы жұмысты толығымен атқаруға жұмыстанып жатыр. Аурудың астан келуіне асханадағы санитарлық тазалықтың бұзылуы, аспаздардың жеке гигиенаны сақтамауынан ыдыс-аяқтар мен басқа да асхана құрал жабдықтарына шек таяқшаларының таралуы себеп болған. Салдарынан бірдей құрамды тамақ ішетін 5-9 сынып оқушылары зардап шегіпті. Олардың бәрі жергілікті Қаратөбе ауданының өзінің интернатында оқитын болатын. Интернатқа келетін болсақ, жалпы 255 бала оқыса, соның 81 ішінде жатып оқиды. Қазіргі таңда больницада 10 бала қалды. Олар деген денсаулықтарына ешқандай қауіп жоқ. Тексеру жұмыстары жүргізіліп отыр. Тексеріс аяқталғаннан кейін оның нәтижесі тергеу органдарына беріледі. Қазіргі таңда осы факты бойынша әкімшілік және қылмыстық істер қозғау мәселесі қарастырылып жатыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гаврев, ТДК 42 телеарнасы. 2015 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының салық кодексінің бірнеше баптарына өзгерістер енгізіледі. Осы өзгерістердің бірінде шаруа немесе фермерлік қожалықтардың жер аумағына шектеу қарастырылған. Яғни Қазақстан Республикасы салық кодексінің 439-ші бабына сәйкес, енді Батыс Қазақстан облысының шаруа немесе фермерлік қожалық жерлерінің жалпы аумағы 3,5 гектарына ауыспау керек. Толығырақ Ақбота Болатқызы тарқатып берсін. 2015 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының салық кодексінің бірнеше баптарына өзгерістер енгізіліп отыр. Бұл жөнде Орал қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы мәлімдейді. Солардың бірі шаруа немесе фермерлік қожалықтарға арнаулы салық режимін қолдануға шектеу қарастырылып отыр. Мәселен, Батыс Қазақстан облысы бойынша шаруа немесе фермерлік қожалықтар жерлерінің жалпы аумағы 3,5 гектардан аспауы керек. Бұл аталған тұлғалар қосылған құн салығын төлеушілер болып табылмауы тиіс. Плательщики. Жыл басында Қазақстан Республикасының салық кодексінің бірнеше баптарына өзгерістер енгізілді. Бұл өзгеріс шаруа немесе фермерлік қожалықтарының жер көлемінің шектеуіне қатысты. Қазақстан Республикасының салық кодексінің 439-ші бабына сәйкес, шаруа немесе фермерлік қожалық жерлерінің жалпы аумағы 3,5 гектардан аспауы керек. Ал егер асқан жағдайда қожалық иесі өз еркімен өтініш беру арқылы басқа режим таңдауы керек. Енгізілген өзгерістердің бірі арнаулы салық режимін қолданушы шаруа немесе фермерлік қожалықтар 2015 жылдан бастап қоршаған ортаға эмиссияны төлеушілер болып табылмайды. Оларға төленетін салық көлеміне де өзгерістер енгізіліп отыр. Шаруа қожалықтарын қолданушылар, арнаулы салық режимін қолданушыларға мына төленетін салықтың көлемі жөнінде де өзгерістер енгізіліп отыр. Егер тоқтала кететін болсақ, егістік алқаптарға 500 гектарға дейін 0,15% көлемінде, 500-ден гектардан бағалау құнының 0,15%, ал 500 гектардан асқан 1000 гектарға дейінгі жерге асқан бағалау құнының 0,3%. 1000 гектардан 1,5 гектарға дейінгі егіс алқаптарына 1000 гектардан бағалау құнының 0,3%, 1000 гектардан асқан бағалау құнының 0,45%. Сонымен қатар жайылымдық пен табиғи шабындыққа 0,1% көлемінде болса, ал қазір 0,12% көлемін құрап отыр. Орал қаласының мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері хабарлағандай, жаңа жылдан бастап ауыл шаруашылық саласындағы заңды тұлғаларға қатысты әлеуметтік салық 6,5%-ға азайып отыр. Бұл өзгерістер жер салығы мен жерді пайдалануға салынған төлемге қатысты емес. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Қаламыздағы ақ халаттылардың атына айтылар арыз көп. Бүгін Батыс Қазақстан облысы тұтынушылардың құқығын қорғау департаментінің қабырғасында медициналық қызмет көрсетудің кемшіліктері мен сапасы сынға салынды. Департаментке келіп түскен арыздардың негізгі мазмұндары дәрі-дәрмектердің сапасыздығы мен дәрігерлердің дөрекілі және жедел жәрдем көлігінің кешігіп келетіні сынды мәтіндерден тұрады. Осы мәселелерді облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандарынан бастап барлық медициналық мекемелердің қызметкерлері және қоғамдық бірлестік өкілдері талқылады. Толығырақ тілшіміздің сюжетінде айтылады. Қаламыздағы ақ халатты абзал жандардың атына шаһар тұрғындары тарапынан тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне келіп түскен арыздарды негізге алып дереу іске кіріскен департамент мамандары тұтынушылардың талап арыздарының да негізсіз жазылмағандығына, яғни ақ халаттылардың қызметіне қанағатсызданбағандығынан туғандығын алаңдаулы. Негізінен 80% сауалнама бойынша жаңағы емханалардағы ұзын сонар кезекке шағымданып отыр. Яғни таңертеңнен кешке дейін бітпейтін бір кезек деп
бәрінің шағымы осы кезекке тоқталады. Одан кейінгі 60% бен және 51% бен көрсетіліп отырған бұл жедел жәрдем жұмысының уақытында келмеуі және оның сапасыздығына шағымдануда. Және де медициналық жеке клиникаларға және мемлекеттік медицина ұйымдарына наразы тұрғындар бар. Олардың өзде бір 11% құрап отырса, ал медициналық ұйымдар 25% көрсетіп отыр. Дәрігерлердің дөрекілігін жедел жәрдемнің жайбарақат жүретіндігін шақыртуға кешігіп келетіндігін растаған бас маман мәлімдегендей, кейбір әбігер болып жүгіріп жүруге тиіс дәрігерлер алдына келген науқастың саулығында сұраспаған. Ал арбаға таңылған мүмкіндігі шектеулі жандарды қабылдауда емхананың бір қатарларында ішкі жағдайын айтпағанда тыста пандустар да салынбаған. Қаламыздағы бірқатар емханаларда мүмкіндігі шектеулі жандар үшін пандустар салынбаған. Мысалы, нөмірі 5-ші емханада пандус атымен жоқ. Ал барлары қыс мерзімінде қар мен мұздақтардан тазартылмайды. Тіркеу орындары тым биік, тұрған адамның бойына есептелген. Орындықта отырған біздерді ар жағында тұрған адам қалай көреді? Мүмкіндігі шектеулі жандардың көбі шипажайларға барғылар келеді, ал ол қаралмаған. Тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне тұтынушылардан түскен арыз шағымдардың барлық қолға барып, бүгінгі жиыннан жиналған арыздармен бірге Қазақстан Республикасының тұтынушылар құқығын қорғау агенттігіне жолданады. Жандос Хамза, Нұрлан Кунаш, Рустам Жұмашев, Тұдық Ағыргек, телеарнасы. Өлкеміздегі танымал электронды және тұрмыстық техника дүкендерінің бірі Мечта сауда орталығы өз тұтынушыларын үлкен жеңілдіктермен күтеді. Бүгінгі күні тұрмыстық техника адамның орын алмастырмас көмекшісіне айналғаны рас. Соған байланысты Мечта тұрмыстық техника дүкенінде ауқымды жеңілдіктер жарияланып, қала тұрғындарын тағатсыздана күтуде. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мечта дүкенінде 7000-ға жуық тауардың кең таңдауы бар. Теледидарлар мен ұялы телефондардан бастап тоңастықыш, салқындатқыш және заманауи талаптарға сай әртүрлі тұрмысқа қажетті техникаларды қала тұрғындарына қол жетімді қылу мақсатында Мечта сауда орталығы әрдайымда түрлі жеңілдіктер мен қолайлы шарттар жасап келеді. Ол үшін тек Мечта дүкенінде өтетін жеңілдіктер күнін жіберіп алмасаңыз болғаны. Уважаемые жители гости города Уральск, магазин Мечта. Құрметті қала тұрғындары, сіздерді Мечта тұрмыстық техника дүкені барлық сатылымдағы техника қаларға ауқымды жеңілдіктер жарияланғандығын хабарлайды. Сіз бізден өзіңіздің талғамыңызға сәйкес тауарларды кең таңдауын тұтына аласыздар. Және де бізде жаңадан заманауи теледидарлар сатылымға шыққандығын жеткіземіз. Келіңіздер, біз сіздерді күтетін боламыз. Сонымен қатар, білікті мамандар сіздің қалаған техникаңызды тартымды бағада ұсынып сатып алуыңызға көмектеседі. Мекенжайы Сырымдатов көшесі 11, Мечта сауда орталығы. Спорт жаңалықтарына кезек берсек, бүгін қаламыздағы Әбдірахман Айтиев атындағы спорт сарайында жасөспірімдер арасында қазақ күресінен Батыс Қазақстан облысының біріншілігі басталды. Жастары 1996-97 жылдары туылған жас балуандар алдағы ел біріншілігіне де осы чемпионаттан таңдалынып алынады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қазақ күресі сонау ғасырларда елдің азаттығы үшін күрескен ата-бабаларымыздан үлес болып мұраға қалған халықтың ұлттық спорты. Өткен ғасырдың басында өктемдігін жүргізген саяси жүйе ол спортымызды да қолданыстан қысқартты. Әйткенмен қаға жу көрген спорт түріне барлық қазақ баласы құмартып іш тартты, сол сүйіспеншілікпен бүгінге дейін сақтапты. Бүгінде біздің батыс өңірінде Қазақ күрес федерациясы құрылды, соның бас болуымен өткізіліп жатқан сайыс осы чемпионат бүгінгі. Бүгін қаламызда 1996-97 жылы туылған жастар арасында Қазақ күресінен Батыс Қазақстан облысының чемпионаты өтіп жатыр. Осы чемпионатымызға 10 команда қатысып жатыр. Соның ішінде 9 аудандық командасы және 1 Орал қаласының командасы және спорт мектептерінің командалары қатысып жатыр. 85-тен астам спортшы қатысып жатыр осының ішінде. Жауырыны жер ескемеген жас балуан Дайын Ғалиев Еламан ұлттық спортпен шұғылданып жүргеніне де биыл 5 жыл болған. Ол бұл бәйгеден бұрында Атырау қаласында өткен балуан жолақтың 150 жылдық тойында топ жарып ел жүлдесін алған. Қатысқаныма 5 жыл болды. Көптеген жүлделер орындарға ие болып жүрмін. Атырау қаласында өткен, осыдан 2013-те өткен Атырау қаласында балуан шолақтың 150 жылдығына арналған жарыста жеңімпаз атанып келдім. Қазақша күрес ол қазақ елінің ұлттық спорты болғасындықтан, сондықтан қазақ күресін таңдадым. Қазақ өзіміздің қазақша күрес боласын. Жарыс заңы бойынша бұл бәсекеде де бабымен бағы келіспегендер әдеттегідей жолда қалады, ал жүлдеден үлес тигендер алдағы ақпан айында Қызылорда қаласында өтетін ел біріншілігіне жолдама алады. Жандос Хамза, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, Тұдық Ағыргек, телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды.
Қадырмен дағайын астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған сити-центр сауда ойын орталығы, купе және промот бутиктері.